он жетінші тарау мұның қиын емес екенін түсінсең бәрі оп оңай боп көрінеді ақиқат бар болғаны елес бірақ өте тұрақты елес альберт ғажап ғажап күн шуағын шашқан бір күні таңертең калифорниядағы үйімде есікті айқара ашып музыканың даусын барынша қосып қойып газет оқып отыр кенет қонақ бөлмеге бір құс ұшып кірді оның зәре құты қашып бөлмені айнала ұшып төңіректі түгел саңғытып қауырсыны шашырап көзсіз көбелектей төбеде ілініп тұрған шырақтар мен терезе алдындағы өсімдіктерге соқтығысумен болды тұтқыннан шығуға барынша тырысқан ол терезеге қайта қайта ұрына берді ал мен оны ашық есікке қарай бағыттауға тырысып қолымды шапалақтап бөлмені айналдыра қуа бастадым оның түріне қарау қорқынышты еді байғұстың тынысы тарылып көзі шарасынан шығып кетті ал оның титтей құс жүрегі әрине әйнекке қайта қайта соғылғаннан жарылып кетуге шақ тұр ақырын оны бостандыққа шығарудың ретін таптым содан кейін оқиға орнын қарап отырып өзімнің жүрегімде де бірнеше минут сабырға шақыруға тура келді оның абдырап қалғанын және жабыққанын тамаша елестеттім мен аспанды көріп тұрмын дәл осында егер мен бар күшімді салып жылдам ұшатын болсам оған жете алатынымды білем. бұл мені біздің көпшілігіміздің қалай өмір сүретініміз туралы ойға жетеледі біз өзіміз қалаған нәрсені көреміз және қалағанымызды болмайтын жолмен алуға тырысып жүріп өзімізге қол жұмсай жаздаймыз егер біз бір сәтке дамылдап бір екі минут үнсіз тұрып сәл басқаша қарасақ өзіміз қалаған жерге апаратын ашық есікті байқар тек сол есіктен ұшып шығуға ғана қалар еді ех осы біздің өзіміз қолдан істейтін уайым қайғымыз ай біз өзіміз ойлап тапқан уәжге терең бойлаймыз ақшам жоқ мен жақсы адам емеспін жұмысымды тастай алмаймын жалқау әйелмін шашым да нашар деп өзіміздің жалған сенімімізге жабысып өмір бойы басымыз төмен салбырап келе жатырмыз айналамызда толып тұрған шексіз мүмкіндіктерді көруге өзімізге мұрсат бермейміз сан миллион рет жүріп өткен көшеден кенет бір үйді ағаш немесе бұрын мүлде байқамаған бірақ қазір анық және көзге ұрып тұрған нәрсені көрген кезің болды ма немесе өзің көп жылдан бері танитын адамның көзінің түсіне кездейсоқ назар аудардың ба немесе анаңа қарап мен бір кездері осы елдің құрсағында болдым ба деп ойландың ба мұның бәрі сен байқардың алдында бірден пайда бола қалған жоқ олар әр қашан сонда болды бірақ оларды көрмедің өйткені оларға назар аудармадың міне тамаша жаттығу дәл қазір қай жерде болсаң да айналаңа қара қызыл заттардың санын есепте бір минуттай уақыт бөліп бәрін сана енді тоқта осы беттен көзіңді алмастан сені қоршап тұрған барлық сары затты есіңе түсіруге тырыс айналаңда мыңдаған сары түсті зат болуы мүмкін бірақ сен қызыл түсті іздегендіктен оларды байқаған жоқсың неге зейін қойсаң сол сенің шындығыңа айналады бұл біздің көргенімізді байқамай өтуіміздің бір ғана мысалы сондай ақ сансыз эмоция ойлар наным сенімдер интерпретациялар дыбыстар түстер мүмкіндіктер иістер көзқарастар көңіл көтеру жолдары реакциялар мен сөздер бар дегенмен біз өзіміздің күйбең тірлігімізге байланып қалғанымыз және өзіміздің кім екеніміз және өз шындығымыз туралы сенімімізге берілгеніміз сонша әр сәтте көзіміз жететін жайттардың бетін сәл ғана жанап өтеміз сонымен бірге бізді жан жақтан шынайылықтың сансыз керемет нұсқалары қоршап тұр олардың барлығы би кешінде биге шақыруды күтіп қабырғаға жабысқан ялша қыз сияқты айналамызда толып тұр ақын уилльям блейк көркем сөзбен қалай дәл айтқан қабылдау сезімдері таптаза болса адамға бәрі өз қалпында яғни шексіз болып көрінеді Алсаған онда мүлде керемет емес нәрсе жасаудың қажеті не есіңе сала кетейін біз тек сенің өмірің туралы отырмыз әдет болған түсінігіңді тек өзің ғана жеңесің ақырында дұрыс деп қабылдауға дағдыланған сылтауларыңнан өзіңді өзің құтқарасың өзің қалаған ақиқатты өзің ғана жасай аласың пайда болған айрықша жаңа сылтаулар мені таңдандырған сайын немесе өзіме деген аяушылық сезімім күшейген сайын мен ыыы ә, рей чарлзға жүгінем мен оның музыкасын жиі тыңдамаймын бірақ мені ынталандыру үшін себеп қажет болғанда әрқашан рейді ойлаймын нәсілдік азшылықтың кедей зағип өкілі 15 жасында жетім қалған ол құлдық әлі ұмтыла қоймаған шақта қаланың түрлі түсті бөлігінде тәрбиеленген және ол барлық заманның ең ықпалды да табысты америкалық музыканттарының біріне айналды шамасы уақытты сылтау іздеумен өткізбеген мен о бейшара басым деп рейге қарсылық білдіруге тырыссам бірден өміріме және сылтауларға жаңа көз көзқараспен қарай бастаймын солай ма сен бұған өзіңді тоқтатуға шынымен мүмкіндік бермекшісің бе сенен талап етілетіні таңдау жасау яғни өзің тым бауыр басқан алайда саған еш пайдасы жоқтың бәрінен құтылу жаның қалаған ақиқатты құруға кірісу талап етіледі өмір бұл сенің қабылдаудың арқылы жасаған қиял оны сен өзгертемін деп шешім қабылдаған сәтте өзгертуге болады біздің осы планетадағы өміріміз өзіміздің ақиқатты қалай қабылдауымызға байланысты анықталады мен білем, білетін сияқты. бұның осынша оңай болуы мүмкін емес егер бұл шынында оңай болса мен уақытта әйнекке басымды соғып өткізер ме бірақ еңсеңді түсірмей тұрып есіңе түсір өмірде алдымыздан шығатын кедергілер өте құнды өйткені олар өсуге үйренуге және дамуға себеп болады яғни долы теңіз жақсы теңізшілерді шыңдап шығарады бірақ таңдау өз қолыңда бір мәселені қайта қайта шешумен айналысып қанша уақытты үйренумен өткізесің оқуды бітіру кешіне арналған мантияң мен қалпағың тазаланды үтіктелді және олар кеін келетін сәтті күтіп тұр тек қазіргі аңыздарыңнан бас тартып өзіңнің шынайы болмысыңды ашатын жаңа оқиғаны жазу керек егер өміріңді өзгерткің келсе осы кітапта берген кеңесімді орында оны жартылай емес нақты істе және сенуді ұмытпа соңғы бөлімде және менің веб сайтымда ұсынатын дереккөздерді зертте төмен жиіліктегі ойлар өмір салтына үйір болудан бас ғалам сені барынша жақсы көретініне сен қорқыныштан арыл және беймәлім өмірге батыл ұмтыл сондай ақ мыналарды орында бірінші аңыздарыңда не баяндалатынын жете түсін біз оларды аңыздар деп атаймыз өйткені олар бар болғаны аңыз ғана олар шындық емес және оларды қайта жазуға болады сенің өміріңнің авторы ата анаң емес қоғам емес серіктесің емес достарың емес орта мектепте сені ботқа деп атаған бұзақылар емес өзің өзің үшін ең жақсы сценарий жазуға неғұрлым тезірек кіріссең соғұрлым тезірек тамаша өмір сүресің аңыздардан құтылудан бұрын олардың не екенін мұқият түсін олардың айтқандарын тыңда олар туралы не ойлайтыныңды байыпта және өз өтірігіңмен өзіңді қылмыс үстінде ұстай баста өзіміз туралы ескірген әңгімелерге құлағымыз үйреніп қалған санамызға сіңгені сонша олардың тіпті шынайылыққа жанаспайтынын байқамай да қаламыз және өзіміз туралы өтіріктің туын жықпау үшін күресіп бағамыз мына сөздерден басталатын сөйлемдерге ерекше назар аудар мен әрқашан мен ешқашан мен істе алмаймын маған істеу керек еді менің қолымнан келмейді қандай өкінішті мен мен жасаймын және бармын дегенге қарама қарсы қалаймын менде жоқ күндердің күнінде мен тырысып жатырмын адвокат джейн беделді фирмадағы өзінің түкке тұрмайтын жұмысын жалғастыра беру керек еді деп санайды өйткені ол ешқашан өзіне ұнайтын және жақсы жалақы төлейтін жұмыс таба алмаймын деп ойлайды шындық па сонымен жер шарының еш түкпірінде бірде бір адам джейн сенен артық ақша тауып өзі жақсы көретін жұмыспен айналыспай ма бойжеткен салли жақсы бойдақ жігіт таба алмайтынын үнемі айтып жүреді оның ойынша дұрыс жігіт қалмаған шынымен ба әлі? біреу жібі түзу бойдақ жігіттердің бәрін аңдып жүр өлтірген бе қанша кездесуге барсаң да сауда орталығына көзге түсетін биік өкше туфлиңді қанша рет киіп барсаң да ондай адамды көрмедің бе ал сенің құрбың дептің жаңа ғана танысқан керемет жігіті жақсы жігіттердің геноцидінен аман қалған жалғыз адам ба ақшасыз джо жеке жаттықтырушы ол тұрақты табыс таба алмаймын ақшалы клиенттерді іздеп табу мүмкін емес деп үнемі шағымданады шынымен ба джо бірде бір еш жерде олай болса тіпті бос уақыты жоқ өзге жаттықтырушылардың бай клиенттері қайдан пайда болады кейбіреулер тіпті энергетикалық сусындар мен жаттығу жабдықтарына өздерінің атын жазғызып суреттерін салғызып шығарып жатыр оларды телехабарларда мадақтап жатады өзің сенетін аңыздың құрбаны болғаныңды байқаудың тағы бір жақсы әдісі өміріңнің сүреңсіз тұстарына назар аудару егер үнемі ашуланып жүретін болсаң сенің аңызың мені ешкім түсінбейді деп аталатын шығар егер артық салмақ қосып алсаң салауатты өмір салта маған қол емес деген аңызға құлақ асасың егер сені алғыс күніне шақырмаса оның себебі соңғы отбасылық үш жиында ешкімге сөз берместен сөйлеген шығарсың яғни маған ешкім назар аудармайды деген аңыз сай келеді ол отылыздың айтқанын есіңде сақта қалай ойлағын келсе солай ойлау деген ақиқат қандай болса да ақиқи ойлау деген сөз сондықтан ойдың күшін көзқарасыңды және өміріңді өзгерту үшін пайдалан мыналарға назар аударамыз сенің алға жылжуыңа кедергі келтіретін сүйікті аңыздарың қандай өзің туралы не ойласаң және сол ойыңды қайта қайта айта берсең сол ойыңдағы адамға айналасың құлағыңды сарсаң еткен ескі әңгімелерді өзіңе айта бастағаныңда өзіңді шап беріп ұстап ал өзің туралы ойыңды түзет және арманыңдағыдай өмір сүр екінші өзің туралы ойдан не ұтасың соны жете түсін біз ешқашан өзімізге пайдасы тимейтін нәрсені істемейміз егер сен қандай да бір ақмақ аңыздың кесірінен түкке тұрмайтын жайтты есте ұстауды жалғастыратын болсаң онда бұл аңызда өзіңе ұнамды бір нәрсе бары анық айталық сенің аңызың күйзеліске ұшырауыңа қатысты бола қойсын сенің шынымен де мазаң болмауы мүмкін нақ осы нәрсе сені ықыласпен жұмыс істеткізбейді кір жуғызбайды немесе спортзалға барғызбайды оның үстіне бұл өте үйреншікті саған қолайлы болуы мүмкін ол саған жұрттың назарын бұрат. адамдар сенің көңіліңді сұрайды кейде тамақ та әкеліп береді әңгімеге де тақырып табылады ықтимал сәтсіздікке тап болмас үшін тым көп көзге түспеуге немесе аса көп бейнеттенбеуге себеп болады сондай ақ таңғы астың орнына де себеп бар мысалы сенің аңызың менің қолымнан ақша табу келмейді делік кедейшілікте қала берсең өзіңдікі дұрыс екенін дәлелдейсің өзіңді екен жағдайдың құрбаны болдым деп ойлайсың бұл сені басқаларға тәуелді етеді және саған елдің назарын аударады адамдар саған көмек ұсынады жауапкершілікті мойныңа алып әуре болмайсың іске кіріспей ақ салың суға кетеді және ықтимал сәтсіздіктерден қашып жүресің егер әл ауқатың нашарлап кетсе жағдайды өзгертуге тырысудың орнына айналаңдағыларды және жағдайды кінәлай бастайсың өйткені сен өзіңе тәуекелге бас жол бере алмайсың немесе сенің аңызың қарым қатынас орната алмаймын делік сен еркін боласың жауапкершілік алуға міндетті емессің және жұрттың бау бақшасынан жеміс дәм... дәметесің осалдығыңды көрсетуге және тәуекел етуге міндетті емессің әлі жалғыз жүрмін деп шағымданасың және өзің сияқты тілектестер де табыла кетеді сенің төсегің өзіңе ғана тиесілі саған ымыраға келудің де далада жаз ыстық болмаса қырынудың да қажеті өзіміз жете түсінбестен жанымыз қалайтын нәрсені табу мүмкіндігін емес өз аңыздарымыздан алған тоқашты артық бағалаймыз өйткені аңыздар бұл жанға жайлы аумақ ал біз одан бас тартуға қорқамыз егер біз бала кезімізден күйзеліске ұшыраған немесе құрбан болған немесе тағдырдан теперіш көрген біреу болсақ онда өзімізді өмірдің соңына дейін солай болып қала беретінімізге сендіруге мәжбүрлейміз және өз марапатымызды алуға жалғастырамыз балалық шағымыз қалай болса да біз осы күнге жеттік бірақ қазір өзіміз туралы бұл пайымдаудың пайдасы жоқ сондықтан одан құтылуың керек әйтпесе өмірден сүйретіліп өкінішпен өтесің мысалы сенің әкең қатыгез маскүнем болды делік ал сен өзіңді үн шығармау арқылы ғана қорғайтынсың өз тілек қалауыңды қажеттілігің мен болмысыңды көрсетуге ешқашан тырысқан емессің осылайша сен ешқашан өз көзқарасын айта алмайтын және өзін қорғай алмайтын ересек адамға айналдың әлі де бір кезде таяқ жеуден сақтап қалған мінез құлқыңның жалған жемісіне қанағат етесің абайлап әрекет етесің және тәуекелге бармайсың осылайша осы құлқың сені өмірді босқа өткізуге жетелейді күн сайын таңертең тұрып жаңа күнді жігермен қарсы алудың орнына аунап түсіп әрі қарай ұйқыны жалғастыруда ғана қалайтын өмір сүре бересің үшінші аңыздарыңнан құтыл кедергінің қандай екенін білсең оны жоюға болады мен істей алмаймын солай болу керек еді мен ешқашан және, және тағы да басқа жалғасқан тізіміңді алып күнделігіңе санаңдағы ағынды еркін ойларды жазуды баста төмендегі мысалдарды қара және ескі сенім нанымдардан қандай марапат алатыныңды жан тәніңмен сезінуге тырыс мысалы мен өзімді айрықша адаммын деп ойлаймын маған еш қауіп төніп тұрған жоқ ата анаммен бірге тұрам және ешқашан жұмыс істемей ақ өмір сүре аламын осы жалған марапаттарды тізіп шық олардың бәрін қағазға түсір содан кейін осы өзіңе ауған көңілді ерекшелікті жайлылықты қауіпсіздікті немесе өз талғамыңа сай кез келген басқа марапатты сезін және оны шынымен ұғын енді жалға марапаттар тізімін қарап өзіңнің бойындағы әрекет етуге қорқатын ұсақ мендеріңді белгілеп шық сені қорғауға және сенімен бірге болуға тырысқаны үшін оларға алғыс айт алайда олардың кететін уақыты келгенін ескерт содан кейін жалған марапаттардан алған сезіміңді бүгінгі жаңа бейнеңді қалыптастырып жатқан жаңа тұлғаң тудыратын қуаныш күш және шабыттану сезімімен алмастыр балалық шақтағы тұла бойыңнан шығып тәніңе күшті ересек адам емденеді деп елестетіп көр осы ересек адамды терең тыныстап өз ішіңе кіргізіп ал ал сәби мен ескі аңызды деміңмен сыртқа шығарып сал балалық шағымен қоштасып нағыз өмірге қадам басқан ересек адамның қандай болатын сезін және елестет немесе жаз осыдан шабыт ал содан кейін өзгеруге дайынмын деп өзің шешім қабылда және өзің барғың келетін бақытқа оң қадамдар жаса мысалы бойдақ жүрген салли ақыр бәрінен ығыр шыққан сонша ол өзіне шынайы көзқараспен қарап проблемаларды еңсерем деп шешті ол өз аңыздарына мән беруден бастады мен жігіт кездестіре алмаймын өткені жақсы адамдар қалмаған мен қылмыңдай алмаймын қылықсызбын мен ешқашан жігітпен не туралы сөйлесерімді білмеймін мен жігіттер үшін жақсы жігіттер үшін тартымды емеспін мен жігіттерді үркітемін мен жігіттерге сенбеймін мен дүниеде өзіме лайық жігіт бар дегенге сенбеймін тізімін түзіп болған соң айтпақшы оны бірнеше бетке жалғастыру оп оңай бірақ біз тек осы тармақтармен ғана шектелеміз салли жалған марапаттарына қатысты санасындағы ағынды жаза алады сана ағымы дегенде мен өңдеуді және қайта тұжырымдауды қажет етпейтін қарапайым еркін ойлар ағынын меңзеймін Салидың жазбасы былай болуы мүмкін жақсы жігіттер қалмады дей отырып олардың еш қайсын кездестірмегенім үшін жауапкершілікті мойныма алуға міндетті емеспін мен өзімді құрбан болғандай сезінемін және жалғыз жүргенімді дұрыс деп санаймын мен еркектердің мүсәпір жартылыс екен ешқашан өзіме жақсы адам кездеспеуімен дәлелдей аламын менің жан ауруым өзімді лайықсыз сезінуімнен, ал еркектерге сенбейтінімді жалғыздығыммен ақтап аламын мен өзімнің не істеп жатқанымды білетін сияқтым, және өз өмірім өз бақылауымнан шығып кетпес үшін ешкімнің маған жақындауына жол бермеймін мен өзімді еркін және қауіпсіз сезінемін мен ерекше жанмын өйткені мен басқалардан өзгеше өмір сүру арқылы жұрттың назарын өзіме аударудамын бұл сипаттама тағы да бірнеше бетке созылуы мүмкін бастысы идеяны түсінген боларсың салли жалған марапаттарын қағазға түсіріп болған соң оларға зейін қоя алады Түгелмен сезіне алады өзін қорғауға тырысқаны үшін аңыздарына алғыс айта алады өтінем мұның өзіңді өзің жек көргізер жаттығуға айналдырмашы және оларды жаңа әрі күшті аңыздармен алмастырып ескілерінен босап шыға Ол әр әрбірін қабылдап оны жаңа шындықпен алмастыра алады мысалы жақсы жігіттер қалмады дей отырып олардың ешқайсысын кездестірмегенім үшін жауапкершілікті мойныма алуға міндетті емеспін мұны әлемде сүйе білетін керемет жігіттер толып жатыр мен өзіме жақсы адам табуға әбден қабілеттімін және мен оны асыға күтемін деп өзгертуге болады мысалы мен өзімді құрбан болғанда сезінемін және жалғыз жүргенімді дұрыс деп санаймын мұны мен күштімін және өз өмірімді басқарам, мен сүйе аламын және сүйікті бола аламын деп шештім деп өзгертуге болады мысалы мен еркектердің бешара жаратылсы екенін ешқашан өзіме жақсы адам кездеспеуімен дәлелдей аламын мұны мен ер адамдарды жақсы көрем, оларға сенем, және маған бас айналдыратын бақыт сыйлайтын керемет жігітпен өмір бойы бірге болуды тебірене қабыл аламын бұл жаңа аңыздар Салидің жаңа ақиқатына айналады олар тірек болу үшін сали оларға әбден зейін қояды осы аңыздармен ұйықтайды осы аңыздармен оянады осы аңыздармен демалады жаңа сенім оны қаншалықты бақытқа бөлей бастаған сезінеді бұл аңыздар оның жаңа аффирмациялары оның не екені есіңде ол бұларды жазумен және бірнеше рет қайталаумен ғана шектелмейді егер ескі аңыздар аузынан шығып кетсе немесе оның санасында пайда болатында болса ол бірден жаңаларына алмастырады енді қорытындылайық бірінші өзің үнемі ойлайтын және айтатын барлық аңызды тізіп шық екінші осы аңыздардан алған жалған марапаттар туралы ойларыңды қағазға түсір үшінші осы жалған марапаттарды сезін оларға көмек үшін алғыс білдір және олардан босанып шығамын деп шеш төртінші әрбір жалған марапаттың орнына жаңа күшті аңыз жаз бесінші енді жаңа аңызды немесе аффирмацияны өз ақиқатыңа айналғанша қайтала алтыншы тамаша жаңа өміріңмен таныс бұл дүниеде тұрақты ештеңе жоқ тіпті аңыздар да мәңгілік емес дегенмен біз өзімізді қауіпсіз сезіну үшін сылтауымызға себеп болар аңыздардан айырылғымыз келмейді бұл жалған қауіпсіздік ақыр соңында қайғы мен шығынға келеді. шідерді үзіп шығуға дайын бол өз тарихыңды қайта жазуды жалғастыр және дами бер төртінші әрі қарай қозғал өзіңді кері тартатын емес алға сүйрейтін аңызыңды нақтылап жоғарыда сипатталған жұмысты орында әрекетке кіріс егер осыған дейін сен күйзеліп жүрген болсаң алайда одан құтыламын деп шешсең мұңды музыка тыңдауды қой көңіл күйім жоқ деп айтуды доғар олқы солқы болып үй киімін сыртқа киіп шығуды қой және тағы да басқалары оның орнына жақсылыққа зейін қой және өзіңе ұнайтын іспен айналысуға кіріс қит етсе өзіңе таныс көңілсіздікті өзіңе қорған етіп алғанша жарқын жаққа шығуға күш сал өзіңді күйзеліске бой бермейтін адам секілді ұста ол қалай киінсе сен де солай киін ол кіммен араласса сен де сондай адамдармен аралас сол сияқты сөйлес оның істегенін істе өзің қалаған нәрсеге ие бола алатыныңды түсінуге шындап кіріс жай ұқсап бақсаңыз киіп бұл тәсіл іске аспайды жарайды мен бұл кездесуге барам, мен өзіме уақытты жақсы өткізем деп айтам, бірақ мен бәрі оңбайтынын білем өйткені әрдайым солай бірақ менің ниетім дұрыс деп күйге түсуге болмайды жүрек түкпірінде мені әлі де бұрынғы жағдайлар басқарады деген сенімде бола тұра әлемге бой көрсету және бірдеңені өзгертуге тырысу дегеніміз бұл бір адамды кешіріп бірақ ол ақыры сазға отырады деп үміттеніп жүру сияқты ғой бесінші күнделікті үйреншікті өмір салтынан бойыңды алыс ұста адамдар мен сөйлес киім стилін өзгерт жаңа азық түлік дүкеніне бар өзің жақсырақ білгің келетін адамға кешкі ас тіс пастасын ауыстыр сәрсенбіде түнгі сағат екіде киноға бар үш жаңа анекдот жаттап ал бойыңды тік ұста өз үйіңнен наным сеніміңнен өз анаңнан өзіңнің жүзіңнен бұрын соңды байқамаған бес керемет нәрсені теріп шық өзіңді күнделікті күйкі тірліктен алып шығатын іспен айналыс сонда осы уақыт бойы жаныңда болған алайда өзің қазір ғана танып білген жаңа ақиқатқа таңғаласың 6 алтыншы шиыршықты айналып өт қараңғылыққа тартатын шиыршық деген танымал түсінік бар мәселен итің өліп қалып мұңайып отырасың енді сенің итің ғана жоқ емес өзің де бұрынғыдай жалғыз екеніңді және әрқашан жалғыз болатыныңды ұғасың өйткені бәрі тіпті иттің де сені тастап кетті бәлкім егер сен көріксіз болмасаң немесе өмір бойы өзіңді өзің төмен бағалауға себеп болып келген әпкең әдемілігімен сені басып түспегенде бұлай болмас па еді және тағы сондайлар мұңаюға болады бірақ мұңды үлкен драмаға айналдырма егер сенің өміріңде жағымсыз жағдайлар туындаса одан да сабақ ал оны ойыңнан шығар осылайша өзің үшін қызықты өмірге зейін қоюға кіріс жетінші өзіңді жақсы көр өзіңді өзіңнің қайғыңнан да артық жақсы көр